Саламатсыздар ма студенттер? Мұнай өндірудің жаңа технологиялар пәні МГ 441 топ арнайы пәндер оқытушысы Қалекеш Жұлдыз Бадырғалиқызы. Бүгінгі біздің өтетін жаңа тақырыбымыз қабатты су арынымен, яғни гидравликалық жаруға арналған сұйықтар. Сабағымыздың мақсаты бұл қабатты су арынымен жару кезінде қолданылатын сұйықтар түрлерін, мақсатын, оларға қойылатын талаптарды меңгеру. Өзіміз өткен сабақта білгеніміздей, қабатты су арынымен жару әдісінің мәні бұл ұңғылардың түп мәні аймағындағы тау жыныстарында табиғи жарықшақтардың кеңейіп тереңдеуіне және жаңа жарықшақтардың түзілуіне негізделген. Бұл тұтқырлы сұйықтарды үлкен қысымның әсерімен ұңғы түбінің аймағындағы қабатқа айдау арқылы жүзеге асырылатынын білеміз. Сұйықты айдау кезінде сұйықтың көптеген мөлшері қолданылады. Бұл ұңғының түбіндегі қысымның жоғарылауына алып келеді және гидростатикалық қысымның 1,5 немесе 2,5 есе жоғары қысым болған жағдайында қабатты жарады немесе бөлшектейді. Яғни табиғи жарықшақтар пайда болып кеңейеді және жаңа жарықшақтар пайда болады. Алдарыңыздағы суретте қабатты су қысыммен ажырату схемасы көрсетілген. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бірінші біз қабатты жарғаннан кейін ажырату сұйықтығын айдаймыз. Екінші кезеңде құм араластырған сұйықтықты айдаймыз. Одан кейін жаңағы ары итеруші сұйықты айдаймыз және ығыстырушы сұйықты. Содан кейін жаңағы жарықшақтар кеңейді. Жарықшақтар кеңейгесін қабаттағы сұйықтықтардың, яғни мұнайдың жоғары қарай көтерілу, қабаттағы мұнайдың жоғарыға көтерілу өнімі көбейеді. Қабатты су қысымымен ажырату үдерісі келесідей кезеңдерден тұрады. Бірінші, қабатта жарықшақтық жасауға арналған жарылыс сұйықтығын ұңғыға айдайды, жаңағы көргеніңіздей. Екінші, сұйықтықты құммен бірге айдайды. Себебі жаңағы құммен айдау арқылы кеңейту керек. Үшінші, қабатқа құмды ығыстыруға арналған ығыстыру сұйығын айдайды. Қабатты су қысымымен ажырату үдерісін жүргізу үшін жарылыс сұйықтығын, құмды және құм тасығыш сұйықтың мөлшерін дайындайды. Ығыстырушы сұйық көлемін құбырлардың түсіру тереңдігі мен олардың диаметріне байланысты анықтайды. Жарылыс сұйықтығы ретінде әдетте су ерітінділері немесе көмірсутекті сұйықтар қолданылады. Көмірсутекті сұйықтар негізінен мұнай ұңғымаларында қолданылады. Олардың түрлері шикі тұтқырлы мұнай, мазут, дизельдік жағармайлар. Ал су ерітінділері су айдау ұңғымаларында қолдануға арналған. Су ерітінділері ретінде біз суды, сульфидті спиртті барданы, тұз қышқылының қоюланған ерітінділерін қолдана аламыз. Алдыңызда қабатты гидравликалық ажыратуда жер бетіндегі жабдықтардың қосылу схемасы көрсетілген. Алдымен пакерді орнатқаннан кейін ұңғының сағасын арнайы жабдықпен жабдықтаймыз. Саға басындағы жабдыққа жарылыс сұйықтығын ұңғыға айдауға арналған агрегатты орнатамыз. Саға маңындағы жабдықтардың орналасуы бір-бірімен байланысу сұлбасы
жаңағы суретімізде көрсетіліп тұр. Ұңғыма сағасын байланыстырып болғаннан кейін ұңғының сіңіру қабілеті мен сіңіру қысымын анықтаймыз. Осы алынған мәліметтер қабатты ажырату үшін өте қажет болып саналатын сұйық мөлшері мен қысымын шамасын дәл анықтауға мүмкіндік береді. Кейіннен жарылыс сұйықтығын айдаймыз. Қабатты ажырату мезгілінде ұңғының қабылдағыштығы күрт жоғарылап, қысым бірден түседі. Кейбір жағдайларда ұңғы қабылдағыштығының жоғарылауы мен қысымның түсуі бірге байқауға болады. Қабатты жарғаннан кейін құрамында құмы бар сұйықтықты ұңғыға айдаймыз. Оның артынша бірден сол құмды қабатқа ығыстыратын ығыстыру сұйықтығын айдаймыз. Қабатта түзілген жарықшақтардың бір-біріне жабысып қалуына жол бермес үшін жарықшақтарға құмның кіруін қамтамасыз ету үшін жарылыс сұйықтығын, құмды тасымалдаушы сұйықты, ығыстырушы сұйықты айдау. Бұл сорап агрегаттарының максималды жылдамдығын нәтижесіне жүзеге асырылады. Ығыстырушы сұйықты ұңғыға айдағаннан кейін гидрожарылысқа арналған ұңғы сағасындағы кранды жауып, ұңғыны қысымы төмендегенше тыныштық күйде қалдырамыз. Кейін құбырларды көтеріп, пакерді алып тастаймыз. Сол сияқты ұңғының түбі өлшеніп, сол жерде құм тығыны түзілетін жағдайда ұңғыны жуып тазалап пайдалануға береміз. Терең емес ұңғыларды қабатты ажырату үшін сұйықтық әдетте тікелей шеген тізбегіне айдалады. Жару сұйықтығы мен мұнай қалдықтарын агрегаттар сыйымдылығынан және автоцистерналардан кәсіпшілік канализацияға, мұнай ұстағышқа немесе тұндырғыш сыйымдылығына құюымыз керек. Қысқа уақытта жұмысты уақытша тоқтатқан кезде сұйықты қайта айдау арқылы құбыр желісіндегі тығын жоқтығын тексеріп көруіміз керек. Айдау құбырлар желісінің жүйесін ашық отпен қыздыруға мүлдем болмайды. Соңынан қорытынды жұмыстарды жасар кезде олар келесі тәртіппен орындалуы қажет. Бірінші, бұл ығыстыру сұйығын айдағаннан кейін ұңғы сағасын сораптық компрессорлық құбырлар қысымы атмосферлік қысымға тең немесе жақын болғанша жауып қоямыз. Бұл гидрожалу кезінде пайда болған жарылымдардан құмның және оның шығуын, құм тығындардың пайда болуын болдырмауға өте қажет. Әдетте бұл уақытта ішінде жер үсті жабдықтарын қосып тұратын коммуникацияны монтаждап, оны ұңғыдан алып тастаймыз. Екінші, пакерді шешіп, жер бетіне ұңғы ішіндегі жабдықтарды шығарамыз. Үшінші, ұңғыны қабатқа түспеген және түпке шөккен құмдардан жуып тастаймыз. Төртінші, ұңғыны меңгеру қарапайым жолмен жүргізіледі. Егер ол пайдалануды ұңғысы болса, сораптық компрессорлық құбырлар тізбегін түсіріп сұйықты іріктей бастайды. Және айдау ұңғысы болса, онда өлшенген бөлшектерден жуып, жуу құбырларын тізбегін көтеріп, су реттегішке қосады. Сонымен біз қабатты су арынмен жару сұйықтарын, қандай сұйықты қолданылатын, қандай категорияларға бөлінетінін білдік. Енді осы жаңа тақырыпты бекіту мақсатында бірінші адасқан сөздер активитейін орындаймыз. Дәрісті мұқият оқып шығып, оның ішінен жаңағы берілген 3 активити, 3 сөйлем ғой, яғни соларды тауып,
сөздерін орнына қойып дұрыстап жазып шығыңыздар. Содан кейін келесі бұл бекіту сұрақтарына жауап береміз. Бекіту сұрақтары: бірінші, қабатты су қысымымен ажырату үдерісі неше кезеңнен тұрады? Екінші, пакерді не үшін орнатамыз? Үшінші, су ерітінділерінің түрлерін атап беріңіз. Жаңағы қабатты су арынымен жару кезінде қолданылатын су ерітінділерінің түрлерін атап беріңіз. Келесі, көмірсутекті сұйықтықтар ретінде нені қолданамыз? Бесінші, қорытынды жұмыстардың орындалу ретін сипаттап беріңіз. Осы активитиді орындап бекіту сұрақтарына жауап бергеннен кейін үйге берілген тапсырмамен бірге бұларды жаңағы EDUS платформасына жүктейміз. Келесі үйге тапсырма: дәрісті толық мұқият оқып танысып, өзімізге қажетті жерлерді конспектлеп жазып аламыз. Арнайы жаңағы терминдерге 5 термин, яғни 5 сөзге глоссарий жазамыз. Мысалы, жаңағы су арынымен жару, су арыны кезінде қолданылатын сұйықтықтар, жаңағы көмірсутекті сұйықтықтар, су ерітінділері деген сияқты сөздерге жаңа глоссарий жазып келеміз. Рахмет, сау болыңыздар.